Алматыда сүрілет деп сот шешімі шыққан қадам тұрғын үй кешенінің үлескерлері наразылыққа шықты. Сөздерінше, биыл қыста баспаналы боламыз дегендердің қуанышы су сепкендей басылыпты. Бар дүние мүліктерін сатып, қолда қаражаттарын тұрғын үй құрылысына салған азаматтар баспананың тұрғызылғанын қалайды. Өйткені қатарларында мүгедек бала тәрбиелеп отырғандар мен көп балалы аналар барлар нысан сүрілсе далада қаламыз ба деп қорқады. Ал қалалық құрылыстың бақылау бөлімі өкілдері үйдің ешқандай құжатсыз салынғанын айтып отыр. Алматыда тұрып жатқанына 15 жыл болған Шолпан Абжетова өз үйін сатып, қадам тұрғын үй кешенінен 2 бөлмелі пәтер алмақ болады. Тіпті баспананың бағалаған құнының 50% салған. Мүгедек бала тәрбиелеп отырған ана бүгінде туыстарының үйін паналап жүр. Айтуынша, бұл нысанды сүріп, ақшаны қайтарып берсе де қазіргі нарықтан жарты жыл бұрынғы бағаны табу мүмкін емес. Үйдің квадрат метрлері 500 мың теңге, 600 мың теңгеден біз қаланың ішінен үйлерді мүлдем ала алмаймыз. Біз құжатты тексердік, ЕГОВ-тан справкаларын көрдік. Үйдің целевой назначениесі, яғни мақсатты түрде көп қабатты тұрғын үй, ол орындалған. Жер мына ЖК қадам туының атында барлығы. Решить надо, что-то делать. Вы без обызы начали, да? Құрылыс компания басшылығының айтуынша, үй тұрғызуға керектінің бәрін алып, құрылысты бастаған сәтте құжаттарды да реттеуге кіріскен. Алайда әкімдік сәулет жоспары тапсырмасы туралы құжатты беруден бас тартқан, себеп техникалық бақылау болмаған, құжаттар келісілмеген. Олар айтып отырған себебі ГАСК-тың біз технадзор болған жоқ, за качеством никто не сидит, ол дейтін құлап қалуы мүмкін деген сияқты айтады. Біз айтамыз, ештеңе де құламайды, біздің технадзорымыз өзіміз болды, біз қарадық за качеством, каждый видео, фото фиксациямыз бар. Директордың айтуынша, алғашқы 3 блокқа 1 миллиард теңгеден аса қаражат құйылған. Ол ақшаның 30% компанияның активінен алса, ал 70% үлескерлер толтырған екен. Да какая разница? У них есть земля, у них целевое назначение соблюдено. Қала бойынша құрылысты бақылау бөлімінің өкілдерінің айтуынша, құрылыстың эскиздік сызбасы әкімдікпен келісілмеген, тиісті құжаттары жоқ. Құрылыс өз бетінше салынған. Ол жерге құрылыс жұмыстарын салуға болады ма? Қаншалықты құрылыс нысанының жаңа конструкциясы қаншалықты шыдамды? Осы мәселенің барлығын қорытындыда көрсету керек еді. Алайда компаниямен қорытынды алынбаған. Құрылысшылардың айтуынша, қадам тұрғын үй кешенінің үлескерлер қатарында 150 адам бар. Нысанның сапасы, қауіпсіздігі туралы қайта тексеруді талап етіп, сотқа арыз шағым жазамыз деген. Жоба басшысы қазіргі уақытта 3 блоктың 80% жұмысы бітіп тұр дейді. Жоспар бойынша үлескерлер пәтер кілтін биыл қыста алу керек болған. Азамат Қабетов, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.